Армыстар атамекен бизнес арнасында сауда алаңы бағдарламасы бір жаңалықтарымен мен әнуар карбозов таныстырамын касе индексі 0,22%-ға пайызға төмендеп 2306,34 пункт бүгін центр кредит банкі 1,45%-ға дейін төмендеп 272 тенгеге тең болды қазіргі таңда қаршы орталығының құндығы қағаздары 260-280 тенге теңге арасында саудалануда Қаз минерал акциялары мыс бағасының қымбаттауына байланысты арта түсті аталған металл бағасы 2.51 бүтін жүзден пайызға дейін қымбаттап тоннасы 7000 долларға бағаланды ал компания акциялары бір бүтін жүзден пайызға дейін қымбаттап 3839 тенге 99 жүз отыз тең болды бүгін қор биржасында екі компания алғаш рет облигацияларын шығарды нақтырақ айтсақ қазақстан ипотекалық компаниясы табыстылығы он бүтін жүзден бес пайыз болатын тоғыз жыл сегіз айлық облигацияларын саудалады табыстылық 6 миллиард теңге негізгі сатып алушылар инвестициялық қор сақтандыру компаниялары және заңды тұлғалар сонымен қатар рбк банк өзінің қаржылық тұрақтылығын арттыру мақсатында 14 жыл 8 айлық облигацияларын сатты олардың табыстылығы төрт бүтін жүзден сегіз пайыз кірген қаражат көлемі 33 бүтін оннан жеті миллиард теңге қаржы нарығына келер болсақ репо сегментіндегі операциялар көрсеткіші сегіз бүтін жүзден жетпіс бес пайыз шамасында өзгеріссіз тұр ал валюта свопы он базистік пунктке дейін артып сегіз бүтін жүзден он пайызды құрады ұлттық банк биржадан тыс бәс саудаға апталық және 28 күндік ноталарын шығарды алғашқысы бойынша кіріс сегіз бүтін жүзден сексен пайыз болса айлық ноталардың табыстылығы тоғыз бүтін жүзден екі пайыз шамасында Апталық ноталар 75 миллиард, ал 28 күндік ноталар 240 бүтін 10-нан 6 миллиард тенгеге бағыланды. Еке өнеде сұраныс жоғар тенгейді. Мәселен, 7 күндік ноталарға 53 пайыз, ал айлық ноталардың сұранысы 240 пайызға дейін артық түсті доллардың орташа бағама бір теңге 66 тыйынға тиынға төмендеді нәтижесінде америка валютасының бір данасы 322 тенге 55 тиынға бағаланып отыр сауда мөлшері 48 пайызға азайып жүз бүтін оннан 2 миллион долларды құрады салықтық маусымның жақындауынан төл валюта нығайып келеді қазіргі таңда мұнай бағасы 9 9-шы күн қатарынан төмендеп келеді сондықтан шикізат бағасы теңгемізге әсер етіп жатқан жоқ Қазіргі таңда Брендтің бір баррелі 62 доллар 4 центке бағаланып отыр. Ресей валютасы рубль тенге 59 тиын, сауда мөлшері 32,5 миллион рубль. Евро бағамы 59 тиын ғартып, 398 тенге 64 тиынға тен болды. Бір жада 100 мүн евро сатылды. Ал юань бағамы 50 тенге 97 тиынға тен, тен. сауда мөлшері 100 мүн юань құрметті көрмен бүгінге айтарымыз осы атамекен бизнес арнасынан алыстамаңыздар ағайын